Түркияның IT-бизнесі Қазақстанмен тығыз жұмыс жасауға ниетті. Астанаға келген делегация екі күн бойы жаңа жобаларды таныстырады. Келешекте жүзеге асуы тиіс жобаларды талқылайды. Бұл тараптардың алғашқы кездесуі емес. Бір жыл бұрын Бағдат Мусин бастаған жұмыс тобы Түркияға барып қайтқан еді. Сапар барысында цифрлық индустриядағы әріптестік туралы келісім жасалды. Для нас мы считаем. Біз түрік нарығы бизнес үшін тартымды, үлкен және тұрақты дамып келеді деп есептейміз. Қазір өзіміздің компаниялардың түрік нарығына шығуына, ол жақпен байланыс орнатуға көмек көрсетіп жатырмыз. Арнайы келген 16 түрік компаниясы осында бірнеше кездесу өткізуді жоспарлап отыр. Біздің мақсатымыз Қазақстан нарығымен әріптестік байланыс орнату. IT сала қызықтырады. Яғни ақпараттық технология, жасанды интеллект, киберқауіпсіздікті дамытуға қатысты жоспарымыз бар.